Қазақстан Республикасының басшылары, сізден өтініш. Қазіргі таңда жазықсыз жапа шегіп жатқан бар жоқ Қытайдағы азап шегіп жатқан қазақтарға араша түскен үшін абақтыда жатқан Серікжан Біләшұлына бостандық сұраймыз. Және ол кісіні, Серікжан Біләшұлының ешқандай жазығы жоқ екенін оны өздеріңіз де білесіздер. Ол кісіні құтқара отырып абақтыдан шығарып өзінің жұмысын жалғастыруға сіздер мүмкіншілік жасауларыңыз керек. Қазіргі уақытта қазақтар бір-біріне көмектесіп, бір-біріне жанасмаса, бізге ешкім жанасмайды. Сондықтан да қарапайым халықтың ой-пікірі өте маңызды. Біз өзіміздің ой-пікірімізді осылайша жеткізуді жөн көрдік. Біз Серікжан Біләшұлынан бостандық сұраймыз. Енді кезек сіздердің кезектеріңізде. Жалпы Қытай Республикасына қарсы шыққан қазақтар саны сондай, олар көп емес. Солардың бірі кезінде 20 ғасырдың 20-ші жылдарында Оспан Батыр ағамыз. Яғни Қытай халқын қалай қиыншылыққа түсіргендерін білесіздер. Ал Серікжан Біләшұлы қазіргі біздің 21-ші ғасырдағы батырымыз. Біздің қазақтар көзі ашық, көкірегі ояу, жүрегімізде деген қазаққа деген имандылыққа деген махаббатымыз бар болған. Осындай кісілерге қазір біз мұқтажбыз. Біздің, яғни осындай кісілерді біз абақтыға жаба берсек, бізді қадір қасиетіміз қалмайды. Сондықтан да жоғарыдағы басшылар, сіздерден өтінеріміз, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде Серікжан Біләшұлыны босатуларыңызды сұраймыз. Қарапайым халықтың өтініші.